Қазақстанда қала құрылысы кодексі пайда болуы мүмкін. Құрылыс компанияларының айтуынша, кодекс нормативті құқықтық актілерді жүйелеуге, мемлекеттік реттеу саласындағы заңнаманы жетілдіруге және қазіргі таңда түрлі проблема тудырып жатқан саладағы кемшіліктер мен қарама-қайшылықтарды жоюға мүмкіндік береді. Сәйкесінше, елімізде құрылыс саласы қарқын алып, инвестициялық тартымдылығы артады. Құрылыс, сәулет және жылжымайтын мүлікке қатысты ең маңызды мәселелер шаршы метр бағдарламасында. Бүгінде сәулетпен қала құрылысы саласындағы жеңушінен жалғасқан жемқорлыққа себеп болатын басты проблема оны реттейтін заңнаманың жетілдірілмеуінде болып отыр. Мәселен, белгілі бір шараларға қатысты регламенттердің болмауынан өкілетті тұлғалар нормативті құқықтық актілерді өз мүддесіне қарай ыңғайлап алып, кәсіпкерлер үшін қолдан кедергі туғызуы мүмкін. На сегодняшний день у каждого застройщика и, в принципе, у всех людей есть. Бүгінде құрылыс компаниясы жалпы алғанда барлық адамдар құрылыстың аяқталу мерзіміне, тәртібіне және қандай да бір құжаттар алуға қатысты түрлі қиындықтарға тап болып жатады. Құрылысшылар жер учаскесін алуда ғана кедергілермен бетпе-бет кездеспейді. Сонымен қатар үлескерлік қатысу туралы заң бойынша проблемалар бар. Есть еще проблемы по закону о долевом участии. Сонымен қатар мемлекеттік органдардағы ақпараттық жүйенің шашыраңқы болуы да бизнестің дамуына кедергі келтіріп, қосымша шығынға батырады. Мәселен, қазіргі таңда құрылысқа қажетті ақпарат алу үшін жер және қала құрылысы кадастрларының мәліметтері қолданылады. Осылайша елді мекендер аумағында 300-де бірін-бірі қайталайтын екі мемлекеттік кадастр жұмыс істеп тұр. Саладағы тағы бір проблема – жер учаскесінің нысаналы мақсаты деген ұғымның болуы. Болу өз кезегінде қалалардың дамуына бағытталатын инвестиция ағымын тежеп отыр. В данном случае, значит, в свое время... Жер учаскесін бөлуге қатысты кейбір мәселелермен, елді мекен аумағындағы жер қатынастарын реттеумен сәулет органдары айналысып келді. Ал халық қоныстанбаған аумақтарда, яғни ауыл шаруашылығы мақсатына пайдаланылатын жерлермен баға белгілеуші маман айналысады. Жер кодексіне ауыл шаруашылығы жерлері ғана емес, елді мекендердің аумағы да кіреді. Нәтижесінде сәулет, құрылыс және қала құрылысы туралы заң мен жер кодексінің арасында қарама-қайшылықтар пайда болды. Мәселен, жер түрлерінің әркелкі болуы, бұның өзі белгілі бір қиындықтар туғызады. Это вносит определенный путаницу, что само по себе недопустимо. Құрылыс нарығына қатысушылардың пайымдауынша назар аударатын тағы бір мәселе – детальды жоспарлау жобасына өзгерістер енгізу туралы ережелердің жоқтығы. Бұл жариялық пен шынайылықтың жолын жабады. Вот вроде бы только вышли новые нормативы, строительные нормы, свои строительные правила. Қазір жаңа нормативтер, құрылыс ережелер пайда болғанымен қарама-қайшылықтар жиі кездеседі. Бұл мәселеде жоба авторларына кінә арту қиын. Оларға бәрін ескерту оңай емес. Нақты бір нысан бойынша жұмыс істей бастаған кезде кемшіліктер көріне бастайды. Нормалар 2-3 тұт түсіндірілмеуі керек. Оны барлығы бірдей қабылдап ұғыну қажет. Егер жобалаушы мен құрылыс компаниясының өкілдері әртүрлі түсінсе, бұл норма болып саналмайды. Әрине, мұндай олқылықтар біртіндеп реттеліп жатыр. Қандай да бір кемшіліктермен 2-3 түсініктерді жоюға уақыт қажет. Бюрократиялық кедергілердің алдын алу үшін ауқымды жұмыстар атқарылды. Бұл бағыттағы шаралар әлде жалғасады. Барлығы қазіргі қолданыстағы заңға келіп тіреледі. Неточности или двоякое толкование исключается, но это тоже требует времени. Дегенмен қала құрылысы кодексін әзірлеп қабылдау үшін ең алдымен қажеттілігі қандай деген сауалға жауап іздеу керек. Ну, прежде всего, наша ассоциация занимается исследованием по вопросу. Біздің қауымдастық қала құрылысы кодексінің тұжырымдамасын әзірлеу қаншалықты орынды деген мәселені зерттеумен айналысады.
оның қорытындысы бойынша әлеуметтік экономикалық және құқықтық мәселелерге баға бере келе мұндай кодекстің Қазақстан үшін қажеттілігінің бар жоғы анықталады. Ескеретін жайт. Кодекс қабылданған жағдайда мемлекеттің құрылысы саласындағы рөліне қатысты тұжырымдамалық тәсіл өзгереді. Бұл тұрғыда мемлекеттің құрылыс бизнес өкілдері мен ел азаматтарының мүддесінің қорғалуын қамтамасыз ету маңызды. Баланс интересов государства, представителей строительного бизнеса и граждан Казахстана. Кодекс, да, по иерархии, если нормативно-правовых актов, кодекс стоит выше, чем закон. Иерархия бойынша кодекс заңнан жоғары тұрады. Сондай-ақ кодекске өзгертулер мен түзетулер енгізу оңай емес. Өздеріңіз білетіндей кодекс құрылыс саласындағы заңнаманы, нормаларды біріктіреді. Аталған мәселе бойынша халықаралық тәжірибелерді зерттей отырып, алғашқы аралық есеп жарияланды. Бұл құжатта халықаралық және ұлттық заңнамаға салыстырмалы түрде құқықтық талдау жасалған. Тәжірибе көрсеткендей, тамада Америка, Германия, Ұлыбритания, Франция және Испания сияқты алыс және жақын шетелдерде құрылыс саласына қатысты осындай құжат жинақталған. Аталған құжат барлық құрылымдар мен қоғамның қолдануы үшін қолайлы жағдай қалыптастырады. Үкіметтің оң шешім қабылдау еліміздің инвестициялық тартымдылығын арттыруға септігін тигізеді. Қазір еліміз инвесторларды көптеп тартып жатыр. Сол себепті біздің заң халықаралық заңнамамен ұқсас болуы қызу талқыға түсіп жатыр. Жаңа кодекс бойынша инвестиция тартуға жағдай жасалып, халықаралық тәжірибе қабылданбақ. Нәтижесінде бұл өзгерістер еліміздегі құрылыс саласына оң ықпал етуі тиіс. Соответственно, также еще влияет на международный уровень, допустим. Бұл халықаралық деңгейге де өз ықпалын тигізеді. Мысалы, сырттан келген инвестор жетілдірілмеген заң нормасымен бетпе-бет келуі мүмкін. Сондықтан осының барлығын қолдануға ыңғайлы болу үшін құрылымда кез келген адамға түсінікті ету үшін жеңілдеткіміз келеді. Елбасының еурокодты енгізу тапсырмасы да бар. Қазақстан бұл бағытта нақты іс-шараларды қолға ала бастады. 2010 жылы құрылыс саласындағы нормативтік базаны реформалау тұжырымдамасы бекітілді. Біздегі нормативтік техникалық құжаттар халықаралық стандартқа сәйкестеледі. Бұл шаралардың барлығы кез келген әлемдік компанияға біздің нарыққа кіріп, жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Сол кезде біздің нормалар оларға да түсінікті болуы қажет. Для нас, их нормы, наши нормы для них будут уже понятны. Бюрократиялық кедергілер құрылыс саласының қарқынын бәсеңдетіп отыр. Сондықтан аталған құжат құрылыс компаниялары мен жеке тұлғалардың көптеген проблемаларын шешуге ықпал етері сөзсіз. Физическое лицо получает самое главное, самое первое – это прозрачный, логичный порядок. Жеке тұлға жариялы түрдегі тәртіпті көре алады. Яғни оған үй салу үшін түрлі мекемелердің табалдырығын тоздырып, сабылудың қажеті болмайды. Ол қайда бару керегін нақты білетін болады. Бұлайша айтқанда кодекс аясында бірыңғай акт қағидасы қолданылады. Бүгінде баспана тұрғызу үшін 5-6 мекеменің есігін қағуға тура келеді. Сондықтан жаңа кодекс уақыттан ұтуға көмектесер. Что-то построить это минимум, а плюс будет именно улучшение по срокам. Бұл бағыттағы зерттеу жұмыстары жыл соңына таман аяқталады. В рамках госзадания получается у нас жыл соңына дейін зерттеу жұмыстары аяқталуы керек. Бұл бірінші кезеңнің нәтижесі. Ал екінші кезеңде заң қабылданған жағдайда жан-жақты талдау жасалады. Ал мақұлданатын болса, құрылыс саласындағы заңдар жинақталады. Сонымен қатар министрлікке нақты ұсыныстар жолданады. Ал үшінші кезеңде алғашқы екеу қабылданатын болса, қала құрылысы кодексі тұжырымдамасының жобасы дайындалады. Заңға сәйкес алдымен тұжырымдамада әзірленеді. Содан кейін оны әділет министрлігінің ведомство аралық комиссиясының қарауына ұсынамыз. Одан әрі кодекстің өзі дайындалады. На выходе будет проект концепции градостроительного кодекса.